Сондай-ақ, бүгін мемлекет басшысы Ауғанстан Ислам Республикасының президенті Мухаммед Ашраф Ғанимен кездесті. Қазақстан президенті еліміздің өкілдігі арқасында Ауғанстандағы экономикалық жағдай туралы хабардар екенін жеткізді. Сонымен қатар Қасым Жомарт Кемелұлы, АқШ мемлекеттік хатшысы Майк Помпео мен Қазақстандағы кездесу барысында аймақтағы мәселелер туралы пікір алмасқанын айтты. Қазақстан мен Ауғанстан Ислам Республикасы арасындағы тауар айналымы былтыр 308 миллион АқШ долларына бағаланды. Ауғанстанға Қазақстаннан негізінен ұн, бидай, табиғи газ тасымалданады. Ал біздің елге жеміс-жидектер мен картоп әкелінеді. Сонымен қатар екі ел арасындағы білім бағдарламасы негізінде мыңға жуық ауған студенті Қазақстанда мамандығы игеріп жүр. 2018 жылы бұл бағдарлама қайта қолға алынып, нәтижесінде былтыр 31 студент Қазақстанға оқуға келді. Ауғанстан Қазақстанның жақсы серіктесі. Біз шекаралас көрші болмасақ та, қарым-қатынасымыз жақсы. Ауғанстандағы өкілдігіміздің арқасында еліңіздегі экономикалық тұрақтылықтан хабарымыз бар. Помпео мырзамен Қазақстанда кездескенімізде де аймақтағы мәселелер туралы сөйлескен едік.